Күні мен халқымыздың бірлігін, біздің ортақтығымызды, күшімізді ерекше сезінемін. Менің жүрегімде патриоттық сезімді оятады ғой, отанға деген, елге деген махаббат қой. Еліміздің жетістіктері мен бай тарихына деген мақтаныш сезімін оятады. Патриоттық. Патриоттық сезімді оятады. Мен үшін ол күн ерекше күн. Республика деген сөз ол мемлекет. Мемлекеттің де әр адам сияқты туылған күні болу керек. Біз сол күн туған мемлекетіміздің туылған күнін атап өтуге, мемлекеттің туған күніне әркім өзінің үлесін қосуға, жақсылық істеуге, соған ұмтылу керек. Біз жастарды соған тәрбиелеуіміз керек. Әрбір азаматтың жүрегінде патриоттық сезімін оятатын мерекенің бірі деп ойлаймын. Республика күнін еске алған кезде ең алдымен егемендігіміз, туымыз, елтаңбамыз еске түсетіні анық. Сондықтан әрбір қазақстандықты Республика күнімен шын жүректен құттықтаймын және әрбір отбасыға амандық, саулық тілеймін.